Жомарт Тоқаев Жамбыл облысының әкіміне сөгіс жариялады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Фейсбуктегі парақшасына жазды. Белгілі болғандай, Бердібек Сапарбаев 2019 жылы біраз олқылыққа жол берген үшін қызметінен босатылған Тараз қаласының бұрынғы әкімі Қайрат Досаевты басқарма басшысы етіп тағайындаған. Енді мемлекет басшысы облыс әкіміне бір тәуліктің ішінде кадрлық қателігін түзетуді тапсырды. Президенттен сөгіс алған Жамбыл өңірінің басшысы көп ұзамай Қайрат Досаевты қызметінен босатты. Бердібек Сапарбаев Қайрат Досаевты осыдан 5 күн бұрын ғана табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының басшысы етіп тағайындаған екен. Қазақстанда пандемия кезінде интернет арқылы жасалатын алаяқтық дерегі жиіледі. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болған ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев мәлімдеді. Ал кісі өлтіру, тонау, бұзақылық, ұрлық жасөспірімдер тарапынан болатын құқық бұзушылық азайыпты. Министр жалған вакциналау паспорты мен ПТР анықтамаларын жасау фактілеріне де тоқталды. Ерлан Тұрғымбаевтың айтуынша, бүгінге дейін жалған құжат жасау бойынша 110 қылмыстық іс қозғалған. Елдегі эпидемиологиялық ахуал әлі де күрделі. Ауруханалардың жартысынан астамы толған. Жансақтау бөлімдерінде де орын тапшы. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой осылай дейді. Оның сөзінше қазір 30 мыңға жуық адам ауруханаларда емделіп жатыр. 2 мыңнан аса науқас жансақтау бөлімінде. Әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы мен Шымкент қалаларында, Атырау, Ағмола, Маңғыстау өңірлерінде жағдай нашар. Вакцина салдыру ісі де баяу жүріп жатыр. Осы күні 4 миллионға жуық отандасымыз ғана екпенің 2 компонентін қабылдаған, айтпақшы Алексей Цой тағы да болжам жасады, оптимистік көзқарасын ортаға салды. Осы және өзге де үкіметтегі жаңалықтарды әріптесім Бірлік Берікұлы айтып берсін. Елімізде эпидемиологиялық жағдай мәз емес. Түркістан облысынан басқа өңірлердің бәрі қызыл аймақта. Дертіне шипа іздеп, аурухананың табалдырығын аттаған азаматтардың да саны көбейген. Қазір инфекциялық төсектің 56, ал реанимациялық орынның 44%-інде науқастар жатыр. Бұл денсаулық сақтау министрінің дерегі. Енді Алексей Цойдың болжамын айтайын. Тамыз қыркүйекте шамамен 250 мың адам вирус жұқтырады. Яғни тәулігіне 7 мың адам дерттен дейді деген сөз. Министрдің оптимистік көзқарасы осындай. Бұл әлгі карантин талаптарын сақтап, вакцина қабылдап, тыныш жүрген күннің өзінде туындайтын жағдай екен. Согласно матрице оценки эпидемиологической ситуации. Эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасына сәйкес, еліміз 26 маусымнан бері қызыл аймақта тұр. Жұқпалы ауруханалардағы ең көп науқас Нұр-Сұлтан, Шымкент қалаларында. Ал жансақтау бөліміндегі науқастар Ақмола, Атырау, Маңғыстау облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласында көп тіркелген. Өңірлердегі ахуалға егжей-тегжейлі талдау жүргізіліп, жағдайды тұрақтандыру үшін нақты ұсыныстар берілді. Министрдің сөзін премьер-министр сабақтады. Індеттің ілмегіне ілінген 100 мың адам ем алып жатыр, ал 1700 науқастың жағдайы өте ауыр. Аймақтардағы ахуалдың бұлайша өршуіне әлгі дельта штамы кінәлі, дейді Асқар Мамин. Ал дельта штамның таралуына талапты елемейтін тұрғындардың немқұрайлығы себеп екені айтпаса да түсінікті. Сондықтан үкімет басшысы мониторинг қызметін күшейтуді тапсырды. Ол ғана емес, вакциналау ісі де назардан тыс қалмау керек деді. Пандемиядан шығудың жалғыз жолы ғана бар, ол вакцинациялау. Қазіргі таңда 5,5 миллионға жуық адам вакцинаның бірінші компонентінің және 4 миллионға жуық адам екінші компонентін алды. Бұл жұмысты жалғастыру қажет. Қабылданған барлық карантин талаптардың қатаң сақталуын қамтамасыз ету қажет. Қазіргі кезде ашық жобасы бизнеске карантин жағдайына жұмыс істеуге мүмкіндік беріп отыр. Қазір ашықтың арқасында біраз ғимарат ашық тұр. Соңғы бір апта ішінде қосымшаны 46 мыңға жуық адам жүктеген. Бағдарлама көмегімен мониторинг топтары 50 мыңнан астам нысанды тексеріп үлгерді. Нәтижесінде 642 мекеменің заң бұзғаны анықталды. Шегірткеден қорыққан егін екпейді дегендей, вирус келді деп кәсіпті тұралатуға болмайтын түсінеді билік. Ақырындап азаматтардың тұрмысын тіктеуге уәде беріп отыр. Мәселен, жыл соңына дейін елде 90 мың жаңа жұмыс орны ашылады екен. Бұны Асқар Мамин айтты. Тағы 32 мың жобаға қолдау көрсетілді. Деді. Ол үшін бюджеттен 1,2 трлн теңге бөлінбек. Бірлік Берікұлы, қорытынды жаңалықтар. Коронавирус бір тәулік ішінде тағы да 126 адамның өмірін үзді. Ал соңғы тәулікте тағы да 7481 адамнан індет анықталды. Дәл бүгінгі күні 100 мыңнан аса жан коронавирус инфекциясынан емделіп жатыр. Дәрігерлер 1700-дей адамның жағдайы ауыр екенін айтады. Ауру жұқтырғандар мен қайтыс болғандардың дені Алматы, Нұр-Сұлтан, Шымкент қалаларында. Облыстардағы науқас саны мен стационардағы
жүктемеге байланысты 4 өңір қызыл қоңыр аймақ деп танылды. Олар Алматы, Шымкент қалалары мен Атырау, Қарағанды облыстары. Ал қалған 12 облыс қызыл аймақта, тек Түркістан бүгін сары аймаққа оралды. Халықты вакциналау жұмыстары жалғасуда. Қазіргі уақытта 9,5 миллиондай доза вакцина қолданылған. Оның бірінші компонентін 5,5 миллион, екінші компонентін 4 миллионға жуық адам салғызды. Яғни вакцина алуы тиіс халықтың 25% екпе алып үлгерді. Қызылорда қаласында мониторингтік топ беташар тойын таратты. Аймақтағы эпидемиологиялық ахуал күрделеніп тұрған шақта ауласында халықты жинаған той иесіне 87,500 теңге айыппұл салынды. Жаңа түскен келіннің беташар тойын дүркіретіп өткізбек болғандар Әл-Фараби көшесінің тұрғындары екен. Арнайы мониторинг тобының келгенін көрген олар қақпаны ішінен іліп алған. Алайда үй иесі жазадан құтылмады. Жалпы жыл басынан бері облыста 12,118 нысанға рейдтік тексеріс жүргізіліп, оның 415-іне карантиндік талаптарды бұзғаны үшін 30 миллион теңгеден астам әкімшілік айыппұл салынған. Қаламызда жыл басынан бастап 200-ден аса осы санитар талаптарын бұзған анықталып, соның ішінде 65 той өткізу деректері анықталған. Соның ішінде жартысынан көбісі ол жеке тұрғын үйдің секторында өткізіп жатыр. Бұрынғыдай той негесінде емес, тойға келген адамдарға да айыппұлды арқаланып, оларға да жаңа тиісті жауапкершілікпен қаралып жатыр. Ал Шығыс Қазақстан облысында коронавирус инфекциясы бойынша үйде оқшаулану талабын бұзған 12 адам жауапқа тартылды. Оларға әкімшілік құқық бұзушылық бойынша хаттама толтырылып, әр тұрғынға 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Карантин талаптарын бұзғандар ашық тексеру жүйесі арқылы анықталған. Олардың дені Семей мен Өскемен қалаларының тұрғындары. Ал соңғы бір аптада аймақта 890 адамнан коронавирус инфекциясы анықталған 88 азаматтың халі мүшкіл. Енді әлемдегі ахуалға тоқталсақ. Ақшта вирус қайта күш ала бастады. Эпидемиологиялық ахуал елдің оңтүстігіндегі Луизиана және Флоридада өршіп тұр. Бұл штаттарда ауруханаға түскен науқастардың саны рекордтық көрсеткішке жетті. Мәселен, Флоридада бір күнде 10,000-нан астам адам госпитальге жеткізілген. Ал Луизианадағы ауруханаларда орын тапшы. Қызметкерлер де жеткіліксіз. Науқастарды бақылау және алдын алу орталықтарының мәліметінше, бір аптада ауруханаға жатқызылғандардың қатары 41%-ке, қайтыс болғандар саны 25%-ке артқан. Вакциналау баяу жүріп жатқан аймақтарда да жағдай қиындады. Айта кетейік, осы күнге дейін ересек америкалықтардың 70%-ы COVID вакцинасының кемінде бір компонентін салдырған. Қытайда да дельта штамы таралып барады. Соңғы тәулікте 27 қалада 100-ге жуық науқас анықталды. Олардың жетеуі Ухань тұрғыны. Індет Бейжіңде де белең алды. Шаһарда COVID-ке қарсы шаралары күшейтіліп, вирус өршіп тұрған аймақтармен арадағы көлік қатынасы шектелген. Қоғамдық орындарда маска тағу тәртібі қатаңдатылды. Ал келесі аптада мектептерде басталатын оқу кейінге шегерілді. Біріккен араб әмірліктерінде Қытайдың Синофарм препаратын 3 жастан асқан балаларға салуға рұқсат берілді. Бұған деген вакцина 900 балаға сыналған. Біріккен араб әмірліктері вакциналау қарқыны бойынша көш бастап тұрған елдердің бірі. Енді бұл мемлекет 12 жасқа толмағандарға екпе салуды мақұлданған санаулы мемлекеттердің қатарына қосылды. Айта кетейік, осыдан тура 2 ай бұрын Қытайда Синофарм вакцинасын 3 пен 17 жас аралығындағы балаларға салуға рұқсат етілген болатын. Ал Австралияда келесі аптадан кейбір созылмалы аурулары бар 12-15 жас аралығындағы балаларға вакцина салына бастайды. Ол үшін Pfizer компаниясының препараты қолданылады. Мұнда да дельта штамының таралуы көпшілікті алаңдатып отыр. Жаңа оңтүстік Уэльс аймағында бір күнде коронавирус 200-дей адамнан анықталды. Штат астанасы Сиднейде қатаң локдаун енгізілген. Кей өңірде Сидней арқылы ұшқан жолаушылар 14 күн карантинде болуы тиіс. Ел жаңалықтарына қайта ойыссақ, Петропавлда ірі сауда ойын-сауық орталығының қауіпсіздік қызметіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бұған түсіру тобына шабуыл жасаған күзетшілердің дөрекі іс-әрекеті себеп болып отыр. Олар республикалық телеарна тілшілерінің қоғамдық орындағы жұмысын заңсыз деп тапқан. Тіпті көпшілік орындарда журналистердің емін-еркін жұмыс істеуіне рұқсат етілетіні туралы Қазақстан Республикасы заңнамасында көрсетілген бапты қаперге алғылары да келмеген. Сауда үйінің ішкі ережелеріне сүйенген күзетшілер журналистерді іштен сүйреп шығарған. Мы
Ничего неправомерно не делали. Біздің тарапымыздан ешқандай заңсыздыққа жол берілген жоқ. Біз тек қана жұмысымызды атқардық. Оларға қандай шара қолдансаңыздар да, бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңның журналистің заңды кәсіби қызметіне кедергі жасау, яғни 158-ші бабымен қорғалатынымызды бірнеше мәрте түсіндіруге тырыстық. Бірақ бізді ол сендердің жұмыстарың деп қуып шықты. Әйтеуір қолымыздағы техниканы сындырмай сақтап қалдық. Ұшып кеткен кейбір бөлшектерін жинап алдым. Биылғы оқу жылында да оқушылар сабаққа мектеп формасымен баруға міндетті емес. Жаңа оқу жылының басталуы қарсаңында білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов көпшілікті алаңдатқан сұраққа осылай деп жауап берді. Мектеп формасын алмаған оқушыларға классикалық үлгідегі киім киюге рұқсат беріліп отыр. Пандемия кезінде ата-аналарды әуре сарсанға салмау үшін осындай шешім қабылданды деп жазды министр. Алайда індет іргесін әрі салып, елдегі эпидахуал түзелгенде мектеп формасын кию тәртібі қайта енгізіледі. Бұл шешімді қабылдаған кезде нені басшылыққа алғанымызды түсіндірейін. Біріншіден эпидемиологиялық жағдайды ескердік. Екіншіден уақытша экономикалық қиындықтарға байланысты мектеп формасын сатып алу отбасылық бюджетке қосымша жүктеме болуы мүмкін. Мектеп формасын өндірушілердің пікірі әртүрлі болатынын білемін. Бірақ бұл мәселеде біз үшін қалыптасқан жағдайды объективті бағалау және ықтимал тәуекелдерді қарастыру маңызды болды. Елімізде педагогтардың цифрлық білімін жетілдіретін арнайы онлайн оқыту курсы әзірленді. Бүгінгі күннің сұранысынан туындап отырған курсқа барлық мұғалімдер қатысып, біліктілігін арттыра алады. Отандық білім беру жүйесі онлайнға көшкелі сала цифрлық жүйеге тәуелді болып қалды. Сондықтан оқытушыларды соған бейімдеу заман талабы. Курсты өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы дайындап шықты. Текущий момент у нас зарегистрированных слушателей. Қазірдің өзінде курсқа 6000-ға жуық тыңдаушы тіркелді. 100-ден өтініш түсіп жатыр. Колл орталықтарда оларды тіркеу жұмысы тұрақты жүргізілуде. Бұл бәріне ортақ ашық онлайн курс болып табылады. Бүгінгі таңда қолданылып жүрген білім беру платформалары, цифрлық ресурстар туралы тегін ақпарат айтылады. 500000-ға жуық педагогты қамту жоспарланған. Жамбыл облысы Құмарық ауылының тұрғындары ауызсудан таршылық көріп отыр. Тұрар Рысқұлов ауданына қарасты елді мекенде орталықтандырылған су жүйесі жоқ. Мұндағы 3500-нан астам халық тау суын жинап ішіп отыр. Ауылдық округте тоз-тоз шыққан жолдар мен балабақша да басты проблема. Өңірдегі тілшіміз тарқатады. Бір ғана Құмарықта 2000-нан астам халық тұрады. Бұл ауылға таза ауыз су келеді дегелі талай жыл болған. Олар қазір таудан келетін бұлақтың суын ішіп күнелтіп отыр. Оның өзі бірде бар, бірде жоқ. Қажыған жұртты құрғақ уәдемен бос сөз әбден шаршатқан. Сұлаққан суымыз осы. Бүйеден мал да су ішеді, қой да су ішеді, адам да су ішеді бүйеден. Кейде болмай қалады су. Болмай қалған кезде судың болғанын күтеміз. Елді мекенге бұған дейін су жүйесі тартылып, амалы жасалған көрінеді. Тіпті үймейі құбыр түтігін тастап та кеткен. Алайда одан су ақпайды. Бұл жаңадан келді, бұл енді біткеннен кейін оны кіргізетін адам басқа дейді. Әнен жолыққамыз бастығына. Не үшін кіргізбеді осы? А, ол жағын енді бізге айтпай, жиналыс жоқ. Әкімнің бар тұғылана, үлкенінде, кішісінде көргеніміз жоқ. Бір жыл болды. Кімге барып жүгінеміз? Ішерге су таппай отырмыз. Ішкенге су жоқ жігіттер. Құрап жатырмыз, міне есіктің бәрі шаңы шығып жатыр. Әйтеуір мына жерге су келсе қуанамыз, әйтеуір е жақсы болды ғой дейміз дағы. Шелекпен іліп барамыз. Не қыламыз ғой, колонкадан әрқайсымыз үйге колонка шығардық, су ағып тұрған жоқ. Мән-жайды анықтап көрсек, аудан әкімі коронавирус жұқтырып ауруханаға түскен. Ал жауапты мамандардың дені еңбек демалысында көрінеді. Жұртты толғандырған сұраққа аудан әкімінің баспасөз хатшысы жауап берді. Маман бұл ауылға таза ауыз су биыл күз айларында кіреді деп сендірді. Объект переходящий на 21 год. Бұл жобаның құрылысы былтыр көктемде басталған. Оның аяқталу мерзімі 2021 жылдың 30 қыркүйегіне дейін деп белгіленген. Жұмыс кестеге сәйкес жалғасып жатыр. Қазір барлық жұмыстың 85% бітіп тұр. Ауылдың тағы бір проблемасы жол. Шұрық тесік ойылып кеткен. Елді мекенде соңғы жылдары көлік нөпірі артып, көшелермен жүру қиындаған. Дәу жолдарды салынады ғой перегородка. Сондай салайық, салыңдар, салып бер дедік. Оны салмайды. Мына қазір көресің. Анардан ағызады, аяғына дейін. Талай адамды, бала шағаны талайын қақты. Индивид болғандар да бар. Бәленбай әкімге айттық. Әкімің де тыңдамайды.
Елді мекенде балабақша мәселесі шешілмей тұр. 69-шы жылы салынған ғимаратта бүгінде 25 бала тәрбиеленеді. Әбден тозған бөбекжай әлі күнге дейін көмірмен жылытылады. Тұрғындар мұны қысқа дейін реттемесе, балаларға обал болады деп отыр. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, қорытынды жаңалықтар. Енді бюджеттен құрылысқа бөлінген әр тиын қадағаланады. Ол үшін келесі жылдан бастап е-құрылыс ақпараттық жүйесі енгізіледі. Қосымша өз кезегінде қаражаттың жымқырылуына жол бермейді. Бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің бірінші орынбасары осылай деді. Қайырбек Өскенбаевтың сөзінше аталған бағытта оң өзгерістер болады. Айталық, енді қала тұрғындары салынып жатқан нысанның құрылысын онлайн бақылай алады. Одан бөлек, құрылысқа отандық тауарларды пайдалану керек деген талап енгізіледі. Бұл отандық өндірістің өркендеуіне жол ашады. Айтпақшы, жергілікті құрылыс материалдарын делдалсыз marketplace ақпараттық алаңынан сатып алуға да болады. Бағасы базардағыдан 15%-ке төмен. Бұған қоса мұнда келісім шарттар жасауға ыңғайлы деп сендірді министрлік өкілдері. Внедрение информсистемы – это e-құрылыс. E-құрылыс жүйесінің блокчейн тетіктері арқылы сатып алынған отандық құрылыс материалдары бойынша мердігерлердің есептері мемлекеттік сатып алу порталында көрсетілетін болады. Сондай-ақ нысанның жобалау сметалық құжаттамасында көрсетілген деректер автоматты түрде салыстырылады. Айта кетейік, жүйеге бюджет қаражаттан ешқандай қаржы жұмсалмады. Ақтау көшелерінде жылқы емін-еркін жайылып жүр. Саябақтағы жасыл желекті отап, көгалды таптап тастаған. Әлеуметтік желде жергілікті тұрғындар осылай деп дабыл қағып жатыр. Осы жүгенсіз жануар көлік қозғалысына да кедергі келтіріп жатыр дейді. Ал әкімдік өкілдері енді мал иелеріне салынатын айыппұл мөлшерін көбейтуге ұсыныс енгізеді. Тақырыпты Әйгерім Ашықбаева жалғастырады. Есіз жылқылар қаланың қақ ортасындағы 6-шы шағын ауданда жайылып жүр. Дәл осындай көріністі тұрғындар Ақбота саябағында 1-ші, 8-ші, 20-шы шағын ауданда көріп бейнежазба түсірген. Айтуларынша, даладан қорек таппаған қылқұйрықтылар қаланың көркін бұзып, қоқыс қалдықтарын шашып тастайды. Зиян өз иелер қарау керек соларға, жылқыларға. Жылқы мал ғой енді, адам емес. Адам жүретін жерде қала болғандықтан болмайды ол. Бұл дұрыс емес қой. Жылқыларда екі күннің бірінде көреміз. Туристік қала деп мақтанғанымызбен бір малға ие бола алмай отырма билік. Малшыларға солардың иелеріне үкімет шөп тауып берсін, ана басқа облыстардан беріп жатқан. Солардың сонда келмейді олар. Жергілікті билікке бұл мәселе жақсы таныс. Жылқылар жақын маңдағы Мұнайлы, Ақшұқыр және Өмірзақ ауылынан келеді дейді. Сондықтан сол маңға 4 топты қарауылға шығарып, жолдың шетіне шұңқырлар қазған. Ай сайын 100-ден аса жылқы қамалады. Бірінші мәрте болса ескерту, қалған жағдайда екінші-үшінші мәртеде ол кісілерге уже әкімшілік жаза қарастырылған. Биыл ғана 30 әкімшілік хаттама толтырылды. 3 айлық көрсеткіштен 30 айлық көрсеткішке дейін әкімшілік жаза, яғни қаржылай айыппұл төлеуге міндеттеледі. Біздер бұл жұмысты қатайтамыз, күшейтеміз. Әлі күнге шейін өкінішке орай немқұрайлық танытып, үй жануарларының қала аумағына кіріп кету жиі болып жүр. Сондықтан негізгі жол бұл жерде айыппұлды санын құнын көбейту. Қораға қамалған жылқының иесі 6 айға дейін келмесе, малды әкімдік өз меншігіне ала алады. Жемшөпке шыққан шығынды өтеу үшін ет бордақылау комбинатына жібереді. Айта кетейік, биыл жазық далада шөптің жоқтығынан жылқылар қырылған болатын. Шаруалар шаш етектен шығынға батты. Әйгерім Ашықбаева, Саламат Бекбаев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстаудан. Көп түкірсе көл, біз жақынымызды жылатпаған халық екенімізді тағы дәлелдеп жатырмыз. Малы қуаңшылықтан қырылған Маңғыстау жұртшылығына өзге аймақтардан шөп толассыз жеткізіліп жатыр. Күн құрғатпай вагон мен жүк көлігіне тиелген қалың мал азығы Мұнайлы өлкеге жөнелтіледі. Осындай кезекті шөп легі бүгін Шұбарқұдық ауылынан әкелінді. Ақтөбелік еріктілер мен Темір ауданындағы шабындық алқабынан шөп орып жүк көлігіне тиеп жіберілген мал азығының ақтаулық волонтерлар бейнеуден күтіп алды. Одан әрі Түпқараған ауданына қарасты Ақшұқыр мен Сайын ауылына апарып аз қамтылған отбасыларға тегін таратып шықты. Айта кетейік, ізгі іске барлық өңірлерден жастар белсенді атсалысып жатыр. Бес туға алдым, кемпірімнің екінші группа бес туға алдым. Себебі сен бір үйде екі адамға деді. Онысы да дұрыс болар енді. Қорада тұрған мен Ақшұқырда алам, бір күнге жетті. Жасотан жастарқанаты орталық аппаратының бастамасымен Ақтөбе облысынан мың түк шөп келіп отыр. Атаулы әлеуметтік көмек алып отырған отбасыларға әкімдіктің арнайы берген тізімі бар. Соған сәйкес тегін әр отбасыларға үлестірілуде.
Көкшетаудағы Қопа көліне шомылу мен одан балық аулау адам денсаулығына қауіпті. Себебі су айдынындағы кейбір химиялық заттардың үлесі шамадан тыс дейді экологтар. Мамандар бұл мәселені жылда көтереді, алайда одан еш нәтиже жоқ. Оның үстіне су астындағы балдырлар өсіп, көл жағалауы күл қоқысқа толған. Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы зерттеп көрді. 80-нің сеңгіріне шыққан көкшетаулық Қыдырма Ақсақал Қопаға жақын жерде тұрады. Қария зенет жасына жеткелі бері осы көлде балық аулаумен әуестенеді. Айтуынша бұрын су бұдан сәл таза болатын, ал қазір мұнда күл қоқыс пен шөп шалаңнан аяқ алып жүру мүмкін емес. Көлдің түбінде де көптеген мусор бар. Кейде балық аулағанда неше түрлі мусорларды алып шығамыз. Банкалар, киімдер, ескі. Анда-санда суға түсем, бірақ көлдің су көрмейді. Қандай Қарт балықшының сөзінше қазір су астындағы бұлақтарды бекітіліп қалған, сондықтан көл өзінің табиғи тазару процесін тоқтатқан болуы әбден мүмкін. Жергілікті тұрғындардың айтуынша көл суы жылдан жылға тартылып та барады. Мәселен, бұрын жағалау мына жерге дейін жететін болса, ал қазір ол 3-4 метрге алыстап кеткен. Бұл да өз кезегінде су айдынының ластануына сеп болып отыр. Өйткені суы таяз болған жерді қамыс пен балдыр басып кетеді. Көлдің ластануына тағы бір себеп ол қаланың қақ ортасында орналасқан, яғни тұрғындар да оның тазалығына тікелей әсер етіп отыр. Міне осы жағдайлардың барлығы қосылып, су сапасының нашарлауына сеп болды. Су құрамында тұздылық көлемі, азот, аммония және темір, марганец сияқты химиялық заттардың нормативтерін асып түсуі байқалады. Бұл қаланың ішіндегі кәріз жүйесінің дұрыс істемеуінен және мына қамыстардың шіруінен келетін химиялық заттар болып саналады. Мамандар осы мәселені көтеріп облыстық әкімдікке талай хат жазған, алайда нәтиже шамалы. Жауаптылар көлді тазалау үшін қолдан келген шараның бәрін жасап бағудамыз дейді. Қамысын шауып балық жібергендерін айтады, ал суды балдырлар мен қоқыстан толық арылтуды көздейтін жоба әлі күнге дейін бекітілмеген. Биыл біз ол жобаның техникалық негіздемесін қайта қараймыз. Ал келесі жылы оның жобалық сметалық құжаттары әзірленіп, ол мемлекеттік сараптамаға жіберіледі. Содан кейін барып, қаржы бөлінсе, көлді толық тазалау басталады. Бұл шамамен 2024 жылы болуы мүмкін. Ал санитарлық дәрігерлер Қопада ішек таяқшалар индексінің шамадан тыс екеніне көз жеткізген. Яғни бұл суды жұтқан адам инфекциялық ауруларға шалдығуы мүмкін, бірақ көлдің ластанғанына қарап жатқан ешкім жоқ. Басқа жаққа баруға ондай не қаражат жетпейді, сондықтан осы жерге барып түсеміз. Амал жоқ, сізге тура келеді. Тек қана судан кейін неге душқа түсу керек? Айта кету керек, Көкшетауда былтырдан бері аталған көлдің жағалауын жаппай абаттандыру басталды. Тұрғындар енді осы жұмыстың соңы су айдынын түбегейлі тазалаумен аяқталса дейді. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, қорытынды жаңалықтар, Көкшетаудан. Елорда аумағында тағы бір жағажай ашылуы мүмкін. Қазір триатлон паркі ауданындағы жағажайды шомылуға рұқсат етілген нысандар тізіміне енгізу жұмысы жүріп жатыр. Әзірге қала бойынша 3 жағажайда шомылуға рұқсат бар. Негізі аптап ыстықта суға сүңгіп салқындайтын жердің көп болғаны жақсы. Бірақ ондағы қауіпсіздік жағы алаңдатады дейді мамандар. Мәселен, жаз басталғалы елордада 8 адам суға кетіп ажал құшқан, оның 4-еуі бала. Елорда тұрғындары мен қонақтарын су айдындарындағы қауіпсіздік талаптарын сақтауға шақырамыз. Сондай-ақ балаларды қараусыз қалдырмау және оларды су жағасына жалғыз жібермеу қажеттігін ескертеміз. Қайғылы жағдайлардың көбі шомылуға тыйым салынған және жабдықталмаған жерлерде тіркелген. Қытаймен шектесетін шекара түбіндегі жалаңаш көл қорғауға алынуы қажет. Әйтпесе шипалы су ластанып экологиялық апат болуы мүмкін дейді жергілікті тұрғындар. Қазірдің өзінде көл жиегінде тұрмыстық қалдық шашылып, балшығы тасылып жатыр. Жүк көліктері де жағалаумен жүйткіп өтеді. Көлік ағыны толастамайтын қаражол Шығыс Қазақстан мен Алматы облысын жалғайды. Көршілерден тауар тасымалдайтын ауыр техникалар жалаңаш көлді жағалай жүреді. Жүргізушілер орта жолда суға түсіп бой жазады. Одан бөлек туристер де көптеп келеді. Өйткені суды шипалы, балшығын денсаулыққа пайдалы деп біледі. Қап қара болып тұрады, ол кәдімгідей. Ол жаңағы буын ауруларына жақсы емес. Жаңағы тер ауруларына өте пайдалы. Жақсан майлы болып тұрған сияқты. Жарқынай Мағлұмова Шығыс Қазақстан облысына қарасты жалаңаш көл станциясында тұрады. Оның айтуынша шомылу маусымы басталысымен бұл жерде кісі қарасы үзілмейді. Тынығушылар демалып қана қоймай қайтарында балшықты салып әкететін көрінеді. Мына қазір суды кешесің, анау бір 10 метрдей жүріп барғаннан кейін балшықтар бар. Бұрын
жақығаттым, жақын еді. Сосынге мына бір жерде үлкен лужа жататын. Содан алатын адамдар әсері жақсы деп. Енді бір өкініштісі бұл жердегі адамдар жаңа өздерінен кейін қоқсықтарын жинамай кетеді. Тұрмыстық қалдықтарды жергілікті тұрғындар жинап экологиялық апаттың алдын алып жүр. Бірақ олар көл жағалауын тұтастай тазалай алмайды. Өзекті мәселені Алматы облыстық экология департаментіне жеткіздік. Жалаңаш көл бойынша сіздер тараптан мәлімет кеп жетіп отыр қазір. Департамент тарапынан қазір мамандар жолданатын болады. Территорияны байқап қарайды, қазіргі жағдайын қарайды. Ол бойынша тиісті шаралар қабылдап, жаңа жергілікті атқарушы органдарға тиісті тапсырмалар берілетін болады. Охрана озера контролируется. Су қорғау аймағы болғандықтан оның ластанбауы үшін Балқаш Алакөл бассейндік инспекциясы мен экология департаменті бақылау жүргізеді. Жалаңаш көл жайлы ел арасында аңыз көп. Соның бірінде жоңғар басқыншыларына қарсы соғысқан қазақтың қалың қолы осы көлге келіп емделген деседі. Судың адам ағзасына пайдасы барын зерттеу жұмыстарын жүргізген ғалымдар да дәлелдеді. 2008 жылдары жүргізген зертханалық талдау нәтижелері бойынша құрамында натрий, хлор, темір, магний, тағы да басқа адам ағзасына пайдалы элементтер көп. Сондықтан да оның суын Алакөл жақта емдік сауықтыру мақсатында қолдануға болады. Жалаңашкөл Алакөл қорығының құрамына кіреді. 8 жыл бұрын ол ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік биосфералар аймағы жүйесіне енгізілген. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар Алматы облысынан. Қостанайлық қолөнершілер әлемдік нарыққа шығуға ниетті. Осы мақсатта жергілікті 35 шебер халықаралық байқауға қатысуға өтініш берген. Олар осы байқау арқылы өздерінің бизнес жоспарларын жүзеге асыруды көздейді. Мысалы, Жанар Омарбекованың шағын тігін цехы бар, ұлттық кәдесі тұмар қобдиша дайындайды. Ал Сәуле Қабидулова қазіргі заманға лайықтап қой жүнінен жасалған түрлі бұйымдардың эскизін ұсынып отыр. Олардың айтуынша, зергерлік бұйымдар мен дәстүрлі киімдерге халықтың қызығушылығы жоғары. Біз қазір өз өмірімізде тек қана тойда пайдаланамыз қазақтың ұлттық өнерінің бұйымдарын. Сұраныңыз бар, бірақ та біз тек қана аймақта ғана сауда жасаймыз. Ал осы конкурс бонамат арқылы қарқалалық интернет-торговляға шығу. Осы мақсаттарымыз. Қарағанды қаласының тұрғыны Рамазан Түсіпов үйінің бір бөлмесін кәдімгі вагон купесіне айналдырған. Теміржол саласында ұзақ жыл еңбек етіп зейнетке шыққан ардагер осылайша жұмысқа деген сағынышын басады екен. Ол аз уақытта балалар бөлмесін жамдықта барынша пойыздың шынайы атмосферасын жасауға тырысқан. Купе терезесінің орнындағы үлкен экран жүйткіп келе жатқан отарбаны елестетеді. Ал вагонның басқа да жамдықтарын табуға бұрынғы әріптестер көмектесті. Автордың айтуынша, әсіресе стақан сауытын табу оңайға соқпапты. Я даже сам иногда прихожу сюда. Бұл жерге кей күндері өзім де келіп тынығамын. Пойызда келе жатқандай әсер аламын. Ал вагонда үнемі ұйқы келетіні, тамаққа тәбет ашылатыны және қасындағы жол серігіңмен әңгіме дүкен құрғым келетіні анық. Осымен жаңалықтарымыз аяқталды. Тікелей эфирді Хабар Ньюс YouTube каналымыздан да көре аласыздар. Келесі көріскенше аман сау болыңыздар. Достар, біздің YouTube арнамыздан қорытынды жаңалықтарымызды тамашалаңыздар. Алдымен Хабар Ньюс каналымызға жазылып, сосын лүпіл басып, пікір қалдырып отырыңыздар. Ал жаңалықтарымыздың жаңа шығарылымын өткізіп алмас үшін астындағы қоңырау шаны басуды ұмытып кетпеңіздер. Хабар үзілмесін.